Ata ananın ruhsatınsız namaz okuğa bola ma? İya, ruhsatınsız namaz okuğa boladı. Әйел адамдар тумалас емес, бірақ ағадай, інідей болып араласып жүрген ер адамдардың соңынан намазға тұруға бола ма? Әйел адамдар қандай болса да еркек адамның сыртынан тұрып намаз оқи алады. Мысалы, имам ғой енді. Имам намаз оқады, сіз мешітке келгенде ол міндетті түрде ағайын туысыңыз болу керек емес қой. Сол үшін басқа ердің артынан тұрып намаз оқи алады. Бірақ, бауырлар, сап бір болмау керек. Сап бөлек болу керек. Тек қана сол жерді ғана түсіндіреді. Мысалы, біздің өлкелерімізде, тіпті бүкіл әлемнің бәрінде, қазір әйелдерге бөлек бөлме қойған, бар бір бөлме болса алдына перде тұтқан. Бұның бәрі бидаа, бауырлар. Шындап келгенде, бидаамен күресетін бауырларымыз бірақ осымен күресе алмайды. Себебі ол жерде әйелдің Онда намаз оқығаны басқасы дүзулеу болсын деді. Пайғамбарымыздың мешітінде перде болған емес. Бөлек әйелдердің намаз оқитын бөлмесі болған емес. Намаз оқитын артта әйелдер тұратын, уағыз айтатын әйелдерде отырып, қарап отырып естетін, сұрақ қоятын әйелдерде орнынан тұрып сұрақ қоятын. Ол рас нәрсе. Бірақ кейіншелік ғалымдарымыз мынау әйелдер мен еркектердің арасында фитналар көбейіп кетті деп бөлмелерін бөлек қылып, мешіт кең қой бәрібір. Сосын араларына бір бөлме болса, ішіне перде тұтып, бөлек қылып қойып жатқандығы, бұл күнә іске барып қоймасын деген профилактика есебінде бидаат амалдар. Жақсы бидааттар.